Армысыздар, Ельвис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы. Бүгінгі хабарымызда. Республика күніне орай 18500 тенгені кімдерге береді? Әкімдікте түсіндірді. Көршісін балағаттаған, тіліне ие бола алмаған ер адам жауапқа тартылмақ. Қазақстандықтар шығындарының 5% коммуналдық қызметтерді төлеуге жұмсайды. 5 миллион тенге. Армениядан келген шахматшы Павлодар Open 2024 жарысында қомақты қаражат ұтып алды. Павлодар қаласында әлеуметтік осал топқа жататын азаматтарға мерекелік датаға орай ақшалай сыйақы беріледі. Қалалық жұмыспен қамту бөлімінде республика күніне орай мемлекеттен төленетін бір реттік төлемді азаматтардың қандай категориялары алатынын айтты. Мемлекеттік органның ақпараты бойынша республика күнін мерекелеуге орай азаматтардың белгілі бір категориясы бір реттік әлеуметтік көмекке ие болады. Ол Павлодар қаласы бойынша осы жылы 9000-ға жуық адамға төленеді. Республика күніне орай мүгедектігі бар 18 жасқа дейінгі балалар мен бірінші-екінші топтағы мүгедектерге бір реттік әлеуметтік төлем төленеді. Ол 5 айлық есептік көрсеткіш, яғни 18460 теңгені құрайды. Басты талап азамат Павлодар қаласына тіркелген болу. Егер азамат мүгедек категориясын жақындаған алған болса, оған бұл төлемге ілігу үшін мүгедектігі туралы анықтаманы әкелу жеткілікті. Ол үшін Кривенко 25 мекен жайында орналасқан Open Павлодар кеңсесіне жүгіну қажет. Айта кету керек, төлем 25 қазан күні автоматты түрде аталған азаматтар категориясының есеп шотына түседі. Бибінұр Хамитқызы, Герман Сосновцев, Ербис телекомпаниясы. Екібастұз қаласының аумағында 3 жыл жұмыс істеп, 28 адамды алдаған қаржы пирамидасы жойылды. Ұйымдастырушылар 6 жылға сотталды. Бұл туралы облыстық экономикалық тергеу департаментінің мамандары мәлімдеді. Сондай-ақ экономикалық тергеушілер Павлодар облысының аумағында жаңа қаржылық пирамиданың пайда болғанын хабарлады. Алаяқтар өздерін шетелдік жарнамалық компания ретінде таныстырып, салымшыларына салған инвестициясынан 50% пайда ұсынған. Жалған қаржылық ұйым клиенттерін әлеуметтік желі арқылы іздеген екен. Такорп деген компания қазір уақытта жаңадан басталған, 4 ай болды ашылғанына. Біз Павлодар мен Астана қаласы бойынша тұрғындары Павлодар қаласының тұрғыны ашқан деп қазір күдіктенудеміз. Сол себепті сол туралы біз халықтардан арыздарын жинап жатырмыз. Қазіргі уақытта бізге 40 шақты арыз келіп түсті. Әлі де сөт негізі жоба бойынша ол өте көп деп ойлаймыз. Осы ретте мамандар Такорп қаржы пирамидасының заңсыз әрекетіне тап болған өңір тұрғындарын экономикалық тергеу департаментіне хабарласуды сұрайды. Айта кету керек, биыл Павлодар облысының аумағында 4 жалған қаржылық ұйым тіркелген. Бүгінде оның 3-ші бойынша күдіктілер анықталды. Көп жағдайда қаржы пирамидасының салымшылары ақшасын қайтара алмайды. Сондықтан тұрғындарды аса абай болуға шақырады. Аида Драхова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Көршісін балағаттаймын деп қомақты айыппұл арқалауы мүмкін. Ер адам өзінің эмоциясына ие бола алмай әйелге тіл тигізіпті. Ал осы арада сіз көршілеріңізбен құрылған ортақ чатқа қалай қарайсыз деп сұрадық. Мұнда да қызықты жауаптар бар. Кезек әлеуметтік желі жаңалықтарында. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – ұзақ уақытқа сапалы тауарлар. Назарбаев даңғылындағы көп қабатты үйде көршілер ұрысып қалған. Полицияның мәліметінше олардың жанжалын тіпті бүкіл подъезд естіпті. Әбден намысына тиген әйел тәртіп сақшыларын шақырып, аяғы әкімшілік хаттама толтыруға әкеліп соққан. Күдіктіге 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл немесе 15 тәулікке дейін әкімшілік қамау жазасы берілуі мүмкін. Ертіс ауданының тұрғыны балық аулау ережелерін бұзып, 5 келден астам балық ұстаған үшін айыппұлар қалады. Енді оған 36920 теңге төлеуге тура келеді деп хабарлайды Павлодар облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Тәртіп сақшылары жаза көлемі оның тұлғасына қарай 10 айлық есептік көрсеткіштен 100-ге дейін жететінін айтады. Бұл сатып саудалау үшін емес, жан бағу үшін аулап жүрген адамдар ғой, соны ескерте салуға болады ғой. Миллиардта бұрлап жатқандарды ұстамайды, ал 5 келі балық үшін осыншама қаражат обал ғой. Құдай-ау, ауылда ондай жалақы да алмайды ғой. Үй тұрғындарының чаты сіздің мазаңызды алмай ма? Бүгін Ербис телеарнасының оқырмандары осы сауалға қатысты ойларын жазды. Назарларыңызға ең қызықты пікірлерді ұсынамыз. Болмайтын нәрсе үшін ұрысып керісетіндер ұнамайды. Әйтпесе маңызды мәселені шешу үшін керек ақ. Мені ондай чаттан шығарып тастаған. Біздің үйде жоқ, мүлдем құрылмағанда. Маған өте ыңғайлы. Үйдегі біраз мәселені осы чат арқылы шешіп жатырмыз.
Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – ұзақ уақытқа сапалы тауарлар. Аквамир дүкеніне қош келдіңіз. Мұнда белгілі брендтердің сапалы сантехникалары, асүйге арналған раковиналар, шүмектер, душ бағандары, кәріз, барлығы жылыту және сумен жабдықтау үшін. Жайлылық сәнді және қол жетімді. Қолма-қол төлем үшін раковиналар мен крандарға 10% жеңілдік бар. Абай көшесі 110. Аквамир. Үйіңіз үшін ең жақсысын таңдаңыздар. Мүлік салығын қашанға дейін төлеу керек? Ол туралы шағын үзілістен соң, ал қазір жарнама. Жаздың ұмытылмас өтуін қалайсыздар ма? Онда Кинза кафесіне асығыңыздар. Бұл жерде ең дәмді ет пен керемет бас қосуларға арналған барлық жағдай жасалған. Аспаздың бірегей кәуаптары да нағыз гурмандардың өзін таңғалдырады. Катаев көшесі 24 бөлшек 1. Тапсырыс беру және жеткізу қызметі бар. Телефон 8-701-916-59-52. Мүлік салығын төлеу мерзімі 1 қазанда аяқталды. Соған қарамастан өңір тұрғындары бұл міндетті қарызын өтеуге асығар емес. Мемлекеттік кірістер департаментінде борышкерлердің сомалары мен санын жария етті. 2023 жылы үшін мүлік салығын Павлодар облысында 250 мыңнан аса азамат төлеуге міндеттеді. Жалпы қарыз 330 миллион теңгеден астам соманың басым бөлігі 1 қазанға дейін төленген еді. Дегенмен 53 мыңнан астам облыс тұрғыны 80 миллион теңге қарыз екен. Борышкерлердің басым бөлігі Павлодарда. Олар 64 миллион теңге төлеуге міндетті. Төлемеген жеке тұлғаларға мүлік салығын төлеу қажеттілігі туралы салық берешегінің бар болуы туралы хабарламалар жолданды. Хабарламаларды салық төлеу үшін кабинетінде, егер олардың электрон цифрлық қолтаңбасы болса, жіберіледі. Ол жоқ болған жағдайда пошта арқылы хатпен жіберіледі. Хабарламаны орындау мерзімі 30 жұмыс күні ішінде, яғни салық төлеуші салығын төлеу қажет. 30 күн ішінде төлемеген жағдайда 5 жұмыс күн ішінде салықтық бұйрық шығарылады. Кейін қосымша 5 күн беріледі. Бұған да мән берілмесе, материалдар сот орындаушыларына жіберіледі. Олар қарыз бар азаматтарға қатысты шекарадан шығуға шектеу қою, банк карталарына бұғат салу, өз қызметтері үшін ақы алу бойынша шараларды қолдануға мәжбүр болады. Дархан Бекешев, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Қазақстандықтар коммуналдық қызметтер үшін өзге елдермен салыстырғанда азырақ төлем жасайды екен. Бұл туралы бизнес жаңалықтарында айдарымыздың жүргізушісі Дархан Бекешев айтады. Әріптес, өзің ай сайын қанша төлейсің? Коммуналдық төлемдерге ай сайын 20 мың теңге көлемінде төлеймін. Армысыздар, ұлттық статистика бюросы директоры бойынша ағымдағы жыл тұрғын үйді күтіп ұстауға және жөндеуге байланысты үй шаруашылығының ақшалай шығыстары айына шамамен 15600 теңгені құрады. Яғни бұл 50-55 шаршы метр 2 бөлмелі пәтер үшін қарастырылған орташа сома. Ал 85 шаршы метр пәтер коммуналдық қызметтерінің орташа айлық құны 27 мың теңге көлемінде. Салыстырса, Ресейде көлемі дәл осындай тұрғын үйге арналған коммуналдық қызмет айлық құны 43 мың теңгені құрайды. Арменияда 63 мың теңге екен, ал Ұлыбританияда 158 мың теңге, Германияда 162 мың теңгеге дейін жетеді. Демек, қазақстандықтар коммуналдық қызметтер ақысын көрші ТМД елдерінің және Еуропа елдерінің тұрғындарына қарағанда бірнеше есе арзан төлейді. Жыл мезгілдеріне және түрлі бағыттағы іс-шараларға сай сәнді ерлердің образын жасау үшін 080 атты киім дүкенінде келуге болады. Классикадан басқа күнделікті жүріске арналған үлгілер де бар. Желеткелер, плащ және өзге топтамалар жетерлік. Гардеробты жаңарту бөліп төлеу жүйесі арқылы да қол жетімді. 080 атты дүкен Квазар сауда үйінің 2-ші қабатында орналасқан 3.90 бутигі. Келіп армандағы сән үлгісін таңдаңыздар. Ал мектеп оқушылары киім үлгісі сәнді ғана емес, бағалары да қол жетімді болуы тиіс. Бұл талаптардың барлығы Glassman бутигінде ескерілген. Ата-аналар өз баласына ыңғайлы, әдемі әрі қаржылай тиімді үлгілерді таба алады. Барлық киімдерді бөліп-төлеп пайызсыз және артық үстемесіз алуға болады.
Глассман бутигі Сәтпаев 130 сити-центр саудайының 2-ші қабатында орналасқан. Түкен таңғылынан кешкі 8-ге дейін істейді. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 485 тенге, евро 525 тенге, ал рубль 5 тенге 8 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы сөз кезегі өзіңізде, Бибінұр. Дархан Рахмет. Ақсуда Астана көшесінің тұрғындары 3 күн бойы ыстық сусыз отыр, ал салқын су әрен ағуда. Адамдар мәселеге назар аударып, оның шешімін табуда көмек сұрап отыр. Біздің мобильді қосымшамызға көрермендер тағы қандай бейне жіберді, бірге көрейік. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Угол Астаны и Сенгалиева. Вот здесь пешеходный переход, перекресток, пешеходный переход. И стоит аварийное дерево. Вот оно здоровое. Ветки сухие летят на голову. И внизу этого тополя дупло. Вот оно. Не сегодня-завтра оно может при хорошем ветре обрушиться и придавить пешеходов и машины. Так что надо с ним что-то делать. Подключать власти, пусть убирает его. Вот второе дерево. Красота какая у нас тут. Все сухое. Сучки. Никто не убирает, никто ничего не делает, никому ничего не надо. Город Аксу. Астана 17, квартира 69. Вот так вот вода бежит с крана. Уже третий день. С холодного крана, с горячего вообще нет воды. Это Майри. 29 с торца мусорные бачки в таком положении выглядят. За этим мусорным бачком находится 126-й садик. Пешеходный тротуар вообще закрыт мусорами. Все завалено здесь. Чего только здесь нету. Что утром дети, которые идут в садики, дети идут в школу, не видят в этом месте. Прошу акимат посодействовать, принять меры. Легально 26. Вот детская площадка. Никто ее не убирает. Листья кругом. Иди ко мне на службу, почему они это все не убирают? Листья кругом, никто ничего не убирает. Все и засыпано листьями. Я не помню, делать этого нету. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. ДЕ неміс аяқ киім салоны күзгі және қысқа аяқ киімдерінің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Сапа мен жайлылыққа кепілдік беріледі. Рикер, Тамарис, Шойберг, Дина Ричи, Баден, Ральф Рингер және тағы да басқа әлемдік брендтердің кең сұрыпталымы. Әйелдер мен ерлер қауымы еш қиындықсыз оңай таңдау жасай алады. Егер не қалайтыныңызды білмесеңіз, Лермонтов 60 мекенжайына келіңіз. ДЕ сапа мен жайлылық. Көп қабатты үйіміз кез келген сәтте тіршілік нәрінсіз қалуы мүмкін. Осындай шағыммен редакциямызға Баян Батыр көшесінің тұрғындары жүгінді. Адамдар қажетті коммуникация бірінші қабаттағы пәтерде орналасқанын айтуда. Сол себепті жөндеуді бастау мүмкін болмай отыр. Баян Батыр көшесіндегі нөмірі 5-ші үйдің тұрғындары бір ауыздан су құбырында ақау барын айтуда. Қазір су жертөлеге ағып жатыр. Олқылықты жөндеуге дайын. Алайда ол бірінші қабаттағы пәтерлердің бірінде орналасқан. Қожайыны көршілерін және жөндеу бригадасын кіргізуден бас тартты. Енді адамдар не істеу керектігін білмейді.
она не пускает. Ол пәтерге ешкімді кіргізгісі келмейді. Біз оған түрлі нұсқаларды ұсындық. Тұрғындармен қаражат жинап, құбырды сыртқа ауыстыру кезінде келтірілген барлық залалды өтейміз дедік. Бірақ ол келіспеді. Үйіміз ескі, жобалау кезінде ол құбырды белгісіз себептермен пәтер арқылы өткізген. Адамдар барлық инстанцияларға хабарласқан, тіпті әкімге де хат жазды. Мәселеге назар аудармаса, алдағы қыста барлық 54 пәтер тіршілік нәрінсіз қалуы мүмкін. Бұдан бөлек, бүгін нөмірі 1-ші жылу электр орталығында ысырманы ауыстыру жұмыстары жүргізілді. Сол себепті Павлодардың оңтүстік бөлігіндегі көпқабаттыларға температуралық параметрлері төмендетілді, деп хабарлады әкімдікте. Қазіргі уақытта жұмыстар аяқталды. Жылумен қамтамасыз ету көрсеткіші ретке келтірілуде. Қазанның 23-ші жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Малайсары Батыр 27, 33, 35, 37 мекен жайындағы көп қабат үйлері таңғы 9-дан кешкі 17:00-ге дейін. Ал Нұрмағанбетов, Рижская, Хаймаутов, Смоленская шаршысындағы баспаналар уақытша жарықсыз қалады. Бұл аралықта жұмыстар таңғы 9-дан 12:00-ге дейін өтеді. Павлодарда кәсіби қабылдаушы отбасы институтын енгізу тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Оған мемлекеттік мекемелердің өкілдері, бала құқығын қорғау сарапшылары қатысты. Мұнда қабылдаушы отбасылардың жиі кездесетін мәселелер мен оларды шешу жолдары талқыланды. Толығырақ алдағы сюжетте. Павлодар облысында 1500-ға жуық жетім және ата-ананың қамқорынсыз қалған бала бар. Ал кәсіби қабылдаушы отбасы институты жетім балаларға бақытты мекен қалыптастыру жолындағы маңызды қадам. Әлемдік тәжірибенің басты ерекшелігі отбасыда баланы таңдау мүмкіндігі жоқ. Бұл ретте отбасыға 4 баладан артық орналастыруға болмайды. Кәсіби қабылдаушы отбасына орналастырудың бірнеше түрі бар. Яғни аяқ астынан бала ата-анасының қамқорлығынсыз қалған кезде қысқа мерзімге орналастыру 72 сағатқа, сонымен қатар экстренді жаңағы 72 сағатқа, қысқа мерзімге 6 айға дейін баланың статусы толық анықталғанша, және де үшіншісі ол ұзақ мерзімге де орналасуы мүмкін, яғни 18-ге толғанша. Әр қабылдаушы отбасыға мемлекеттен ай сайын 70 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жәрдемақы төленеді. Кәсіби қабылдаушы отбасылар толық 30 жастан жоғары, зейнеткерлік жасынан төмен, психологиялық дайындықтан өткен болуы шарт. Талаптарға сай келетін ерлі-зайыптыларды іріктеу жергілікті атқарушы органға жүктеледі. Альфия Омарова, Герман Сосновцев, Ирбис телекомпаниясы. Екібастұзда отбасылық тұрмыстық саладағы жанжал саны 17%-ке төмендеген. Полицияның ақпараты бойынша қылмыстық және әкімшілік кодекстердің кейбір баптарын қылмыстандыру бойынша өзгерістер күшіне енген соң жапа шегушілерге қатысты 24 қорғау үкімін шығарған. Қазақстанда маусым айының ортасынан бастап отбасылық тұрмыстық жанжалға қатысты кейбір баптар қатаңдатылды. Екібастұзда жаздан бері 67 дерек тіркелген. Оның арасында денсаулыққа жеңіл зиян келтіру мен қол жұмсау бар. Басты мақсат жапа шегушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. В городе Екібастұзде 2022 Екібастұзда 2022 жылдан бастап қорғау астана жеке қоры жұмыс істеуде. Ол тұрмыстық зорлық нәтижесінде өмірлік қиын жағдайға тап болған әйелдер мен балаларға түрлі әлеуметтік көмек көрсетеді. Орталық ашылғалы бері онда 114 тұлға тұрған. Олардың 38-і әйел, 76-сы бала. Екібастұзда жыл басынан бері отбасының шырқын бұзған 561 азаматты жауапқа тартқан. Олардың 3-тен біріне ішімдікті тұтынуға тыйым салса, 3 қалалық өз құрбанын аңдып ізіне түсе алмайды. Бибінұр Хамитқызы, Герман Сосновцев, Ирбис телекомпаниясы. Жиырма төртінші қазан кітапханашы күніне орай Павлодарда оқымды кітапханашылар форумы өтті. Оған аймағымыздың түкпір-түкпірінен жиналған 250-ден астам өз ісінің маманы қатысты. Олардың арасында осы салаға 40-қа жуық жылын арнаған жандар жетерлік. Бұл тарихи, мәдени, ғылыми мұраны насихаттау мен сақтау жолында 30 және оданда көп жыл тер төгіп қағаз кемірген 5 аспап кітапханашылардың фото көрмесі. Мереке қарсаңында өз саласының білгірлері Павлодарда бас қосты. Мәселен, Татьяна Сенаторова бір мекемеде 46 жыл істейді. Бізде отбасылық династия десе болады. Менің анам да кітапханашы болған. Мен кітапханада өстім деуге болады. Менің өмірім кітаппен байланысты. Алайда оқырманы жоқ кітапхана мазар секілді. Сол себепті оқырмандармен тіл табыса білу керек. Жұрттар енді мысалы құр кітапхана беріп қойды ойлайтын шығар. Кітапханалар қазіргі кезде кәдімгі демалыс орталықтарына айналып отыр. Ой жерде келген адамдар енді өздерінің бос уақыттарын өткізеді, мысалы бір-бірлерімен кездесет, сөйлесет деген сияқты.
со жерде мысалы жастарымыз отырып, кітап оқып, өздерінің керек нәрселерді табады біздеміз. Форумда өнер кітапханашыларын кітап ісі өнеріне қосқан зор үлестері үшін Павлодар облысы әкімінің құрмет грамотасымен және алғыс хаттармен марапаттады. Айта кету керек, соңғы 5 жылда елімізде мемлекеттік тапсырыс аясында кітапханалар үшін 4,5 миллион кітап шығарылған. Сонымен қатар ұлттық электронды кітапхана да қарқынды дамуда. Бибінұр Хамитқызы, Герман Сосновцев, Ербис телекомпаниясы. Аралас жекпе-жек шебері Фаниль Рафиков Қарағандыдағы Найза Лигасы турнирінде танымал спортшы Мухаммед Хайбатиді женді. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Мама едет. Не волнуйся, дорогая, давай закажем пироги в пироговой лавке. Пирог. Келин молодец. Ертіс хоккей клубы Астана қаласында матчтарын өткізуде. Павлодарлық команда елордалық Номадпен кездесті. Қарсылас өзінің жоғары деңгейін көрсетіп, 7 шайба соққан. Кейін павлодарлықтар есе қайтаруға тырысты, бірақ есеп айырмасы тым үлкен болған. Ақ көктердің сапында Акберганов, Абдрашитов және Жабунин көзге түсті. Қорытынды 9-4. Ал Павлодар қаласында қыздар арасындағы бокстан республикалық турнир өтуде. Еліміздің үздік қолғап шеберлері ұлттық құрамына сапына кіру үшін талас жүргізуде. Солардың қатарында біздің облыстың өр мінезді арулары да бар. Павлодарда қыздар арасындағы бокс жаңа белестерді бағындыруда. Осы жолы біздің өңірімізде ауқымды республикалық турнир өтті. Жергілікті спортшылар еліміздің мықтыларымен шеберлік байқасу мүмкіндігіне еленді. Париждегі олимпиадада ел құрамасын жаттықтырған жерлесіміз Марат Қырықбаев жас София Ващенкоға сенім артуда. Бес аймақтан келді. Бізде Павлодар облысының 12 спортшы қатысады, қыздар. Оның ішінде Ващенко София қатысады, финалистка Азиямыз, чемпион Қазақстан бишілер. Турнирге 50 қыз қатысуда, қонақтар ішінде Алматы, Петропавл, Қарағанды боксшылары жоғары дайындықпен көзге түсуде. Айту керек, бұл жарыста Қазақстан чемпионатына жолдама алатын үздік боксшылар анықталды. Үш чемпион және күміш жүлдегер павлодарлықтар жазғы жүгіру маусымын сәтті қорытындылады. Астана қаласындағы жарысқа 150 спортшы қатысты. Барлығында жоғары рейтинг бар. 60 жастан асқандар тобында Виктор Бондар және Назгүл Алипова женісті тойлады. U30 арасында Зарина Кимжанова, ал U40 тобында Ирина Салыкова мәреге екінші келді. Дуатлон қашықтығы 5 жүгіру және 20 шақырым веложарысты құрады. Кейін атлеттер 2500 метрді бағындырды. Ал біздің қалада бір апта бойы жүргізілген Павлодар Open 2024 халықаралық шахмат турнирі өз мәресіне жетті. 17 елдің зияткерлері қомақты ақшалай сыйлық пен жеңімпаз атақ үшін күресті. Бас жүлде 5 миллион теңгелік сертификатқа кім ие болғанын тілшіміз біліп қайтты. Павлодар Open халықаралық шахмат турнирі Қазақстанды бүкіл әлемге танытып жүрген дәстүрлі дода. Биыл бұл жарысқа 17 елден 200-ден аса зияткер қатысты. Бір апта бойы жүргізілген жарыс салтанатты жиында қорытындыланды. Павлодар Open 2024 шахмат ойындары бойынша сіздерді құттықтаймын. Не бүгін бір апта бойы болған жарыс өз нәресіне жетті. Сондықтан баршаңызды осы
жарысқа қатысқан үшін, және де осы жарыста жүлделі орын алған үшін баршаңызды құттықтаймын. Тәжірибелі гроссмейстерлер мастерс додасында үздіктерді анықтаса, опен санатында рейтинг бойынша жас зияткерлер сайысқа түсті. Ауқымды турнирдің басты жүлдесіне Арам Акапян қол жеткізді. Армениялық спортшы бірде-бір жеңіліс таппай 5 миллион теңге иегер атанды. Тұғырдың биігіне көтерілген спортшы Ертіс Баян өңіріндегі шахмат дамуын жоғары бағалады. Осы уақытқа дейін мен Денис Махнев пен Алишер Сүлейменов Қазақстан құрамасының белді шахматшылар ретінде білетінмін. Бірақ олар павлодарлықтар екенін білмедім. Жалпы оларға шахматтың дамып жатқанына осындай ауқымды халықаралық турнирлердің септігі зор. Балалар әлемдік деңгейдегі гроссмейстерлермен бәсекелесіп тәжірибе жинап жатыр. Бұл өте бағалы мүмкіндік. Айту керек, мастерс турнирі жалпы жүлде қоры 24 миллион теңге болса, опен турнирінің жүлде қоры 4,5 миллион теңге еді. Барша жүлдегерлер түрлі ақшалай марапаттарға иеленді. Спорт әлемдегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Судың автобус паркіне тәжірибелі механик, жұмыс тәжірибесі бар жүргізушілер, бақылаушылар, кондукторлар, автослесарь қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына нөмірге хабарласуға болады. 8-775-69-68-666. Мекенжайы Ақсу қаласы 90 көшесі 5Б автобус паркі. Ақсудың жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 25 тонналық автокран жүргізушілері, автотрал жүргізушілері, тас қалаушылар бригадасы, түрлі жұмыстарға жұмысшылар қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына телефонға хабарласуға болады. 8-747-677-76-96. Күннің маңызды ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.